Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін тағы да біздің каналда 9 сынып алгебра пәні. Сабағымыздың тақырыбы екі айналасы бар сызықты емес теңдеулер және олардың жүйелері. Және соның ішіндегі оқу мақсаты екі айналасы бар сызықты емес теңдеулер жүйесін шешу. Бұл оқу мақсатын осымен үшінші рет қарастырып жатырмыз. Яғни екі айналасы бар сызықты емес теңдеулер жүйесіне біз бүгінгі сабақта есептер шығаратын боламыз. Мектеп баспасынан номер 3-те 11-ші есеп. Тың біріншісі. X квадрат қосылған X Y тең минус 3. Y азайтылған 3 X тең 7. Бірақ бізде есепте сұрап жатыр. Бүтін шешімдерін деп сұрап тұра. Соған мән берейік. Арарай. Бұл алмастыру тәсілімен шешкен ыңғайлы деп ойлаймын. Y тең болады бізде. 7. Мына 3 мына бетке қосылып өтеді. Яғни 3 X болады. 7 қосылған 3 X. Осы тапқан Y-ді бірінші теңдеуге апарып қоямыз. Сонда бізде бірінші теңдеу мына түрде болады. X'in kvadratı kosluğun x köbeytilgen y. Y'in oranına biz mana kep koyup jatırmız. 7 kosluğun 3x teng boladı minus 3'ke. Jaqşalar taşamız. 7x boladı mı? 3 yerdeki x 3x'in kvadratı boladı. Teng boladı minus 3'ke. Ары қарай ықшамдаймыз, яғни 4x-тің квадраты қосылған 7x, 3-ті шақырам, ол плюс тең болады, 3 болып келеді, тең болады. Квадрат тең деп шықты, дискриминантын табам, дискриминанты 49 болады, минус 4 көбейтілген 4 көбейтілген 3 болады, тең ол, мына 3-ің көбейтінші 48, 49-дан 48 десең 1 болады. X бірінші түбіріміз бізде болады, минус 7 бөлініп азайтылған 1, бөлінген 2 көбейтілген 4 тең. Минус 7 минус 1 минус 8 болады. Бөлшектің бөлімінде 8. Ол минус 1 деген сан шығады. X екінші түбірі. Минус 7 плюс 1 бөлінген 2 көбейтілген 4. Минус 6 болады. Бөлшектің бөлімі 8 болады. Екеуін қысқартсам минус 4-тен 3 болады. Енді есептің шартына тағы да назар аударамыз. Есептің шарты бізде бүтін деп айтып отыр. Яғни x1 мен x2 бізде біреуі бүтін сан шықты. Мынау бізде бүтін сан. Мынау бүтін емес, яғни мынаны алмаймыз. Бүтін санды алып қоясақ жеткілікті болады y-дің орнына. Сонда y-іміз тең болады. 7 қосылған 3 көбейтілген x-тің орнына бүтін санды минус 1 деп қоямын. Сонда бізде y-іміз тең болады. 7 азайтылған 3 ұстан y тең болады, 4 болады. Жауабы. Жауабы болады. Минус 1 болған кезде 4 болды деп бүтін мәнін шешіп қоямыз. Қарай. Теңдеулер жүйесінің шешімдерін табыңдар дейді. Енді мұнда мен теңдеулер жүйесінің бірінші теңдеуін ақшамда болайын. Ортақ бөлімімізде болады. 5 көбейтілген x азайтылған, қосылған y, x азайтылған y ортақ бөлім болады. Енді ортақ бөлім берген кезде мынаған бізде 5 x қосу y-тан тиеді. Енді шешейік. X қосылған y-тің квадраты болады. Алдында 5 болады. Мынаны көбейткен кезде қосу. Мынаны көбейткен кезде 5 көбейтілген x минус y-тің квадраты болады, тең 26 көбейтілген x квадрат минус y-тің квадраты. Сонда ақшамдай енді ары қарай. Жақшаларды ашамыз. 5 көбейтілген, қысқаша көбейтіп қоймас бойынша x квадрат плюс 2x y қосылған y квадрат деп ашылады бірінші ақша. Екінші ақшаны ашамын дәл осылай. X квадрат азайтылған 2xy қосылған y-тің квадраты тең болады. Енді 26-ны көбейтіп ашып қоя саламыз. 26x квадрат минус 26y квадрат деп. Ақшаларды ашайын. Мына жерде бізде 10xy пен 10xy өзара жойылады. Сонда бізде 5x квадратқа 5x квадрат қосылып 10x квадрат болады. 10y-ға не де жаңылысып кетіппін, 10 емес 5 болады. Не де, иә, жақсы ашқан кезде
5 y kvadratta 5 y kvadrat olsam bu yerde de 10 y kvadrat olur. Ara qaray. Teng bo'ladi 26 x ning kvadrati azaytilgan 26 y ning kvadrati. X ni mana betga, y ni mana betga o'tkazib solaing. Sonda bizda x ni mana betga o'tkazsang, azaytib o'tadi. Sonda 16 x ning kvadrati bo'ladi. 26 y kvadrat mana betga o'tkazganingizda 10 y kvadratdan qo'shilib 36 y kvadrat bo'ladi. Endi tengdiuvda tenglikning ikki jam kvadratda bo'lsa bo'ladi deb kvadratda o'chib qo'y. Kesincha ikki jamdan tubir olib yuboraman. Sonda menda 6 y teng bo'ladi 4 x ga. 2 ga bo'lib yuboraman buni. Sonda bizda 3 y teng bo'ladi 2 x ga. O'sha yerdan x ni topatgan bo'lsam 3 y ni bo'lamin 2 ga. X ni o'rnak deb oldim. O'rnak degan x ni tengdovlar jismidagi ikkinchi tengdovga qilib qo'yamiz. Sonda bizda bulay bo'ladi tengdik. 3 y bölüngen 2 yani bölüngen 2 köbitu y teng 6. Ma 2 ni betga köbitib o'tadi. Y bilan y y kvadrat bo'ladi, ya'ni 3 y ning kvadrati teng 12 bo'ladi. Ostan y ning kvadrati teng bo'ladi 4 ga. Ostan y birinchi va ikkinchi tubri plus minus 2 bo'ladi. Uni topgan y ni qaytadan mana teng deb o'lib qo'ysang, x chiqadi bizda. X imiz teng bo'ladi. Plus minus 2 ni qilib qo'yasizlar. Bularga 3 ko'paytilgan plus minus 2 deb birdan qo'yasizlar. Jiki-jiki deb qo'yib bo'ladi aniqni. Yoki qisqarat. Sonda ol plus minus 3 chiqadi. Sonda hisobimizning javobi o'ng tangbal 3 bo'lgan kezda javobi endi x birinchi yozilar 3 te 2 14 ning birinchisini Sarayk. Мен Е14-тің екіншісін көрсетейін, ә? Теңдеулер жүйесінің бірінші теңдеуінен мен ортақ көбейткішті жақшаны сыртына шығарам. Ортақ көбейткіш бізде x-тің квадратты жақшаны сыртына шығар. Сонда x квадрат қосылған z квадрат деген қалады бізде. Тең болады 90. X квадрат қосылған z квадрат екінші теңдеуді көшіп жүрсем, ол 10-ға тең. Енді осы жерден бір нәрсені байқайық. X квадрат пен z квадраттың қосындысы 10-ға тең ғой. Сол 10-ды әкеп мынаның орнына қоясам, мына жақшаның орнына. Сонда бізде теңдеуіміз мына түрде болады. X квадрат көбейтілген 10, жақшаның бәрі 10-ға тең ғой. Тең болады 90. Мына 10-ны бетке бөліп өтеді, X квадрат тең 9 болады. Осыдан X тең плюс минус 3 болады. X-ті табам, енді Z-ті табам. Z-ті табу үшін осы x-ті мына екінші немесе бірінші теңдеуге әкеп қоямыз. Бізге екінші теңдеуге қойған ыңғайлы деп ойлаймын. Екінші теңдеуді көшіріп жазайын. X-тің квадраты қосылған z-тің квадраты тең болады 10. Ал x-ті мында әкеп қоямыз. Квадраттайым 9 болады. Қосылған z-тің квадраты тең 10 болады. Сонда осыдан z-тің квадратын табатын болсам, 1-ге тең болады. Z тең плюс минус 1 болады. Сонда есептің жауабы
x birinci yazsam plus minus 3'te plus minus 1 degen cevap bulat ekan. Yani derecesinin bir harcı boğanı ekan. Ben tarqatıp yazsanız da bulat. Cevabım. Bulay da yazı bulat. Cevabım. Cevabı. Ben tarqatıp yazayım. Minus 3'te minus 1. Minus 3'te plus 1. Şimdi minus 3 bitti. Şimdi plus 3 alalım. Plus 3'te minus 1. Plus 3'te plus 1. Bu 4 cevap hesaptan cevabı oldu. Şeşim oldu. Yani. Tüsünüklü oldu de böyle. Marqaray. Tengdeler jüyesini almastıru təslimen nemese qosu təslimen şeşimdir deydi ya. Şeşip görek bizde. 3'te 20'sinci hesap. Tengdeler jüyesini şeşik. Yeni tengdeler jüyesini şeşpeşiz burun. 7 sınıfta senlerge kısaca köbeytu formasyon men de isterine tüsürüp kütsem. Мындай формула бурет а куб қосылған b куб тең болады осы екі өрнектің қосындысының кубы минус 3 еселенген екеуінің көбейтіндісі және оған екеуінің қосындысын жақшаға алып тағы көбейтеміз. Мындай бір формула бурет 7-ші сыныпта осыны қолданамыз. Ал онда есепті шығарайық. X куб y куб қысқаша көбейту формасы бойынша былай жіктесем болады ya. X қосылған y-тің жақша сыртындағы кубы минус 3 еселенген осы екеуінің көбейтіндісі и x қосылған y тең 7. Екінші теңдеуден x пен y-тің көбейтіндісін жақшаның сыртына шығарамын. X көбейтілген y жақшаның сыртына шықты. Мынадан x-тан біреу, мынадан y-тан біреу шықса, y-тің біреуі қалды. Қосылған мынада x-тан біреу, y-тан біреу шықса, x-тан біреу қалды. Тең болады минус 2. Дәл осы жерде мен жаңа айнымалы енгізіп жіберем. Жаңа айнымалы x пен y-тің қосындысын қандай да бір a әрпіне теңесем, x пен y-тің көбейтіндісін қандай да бір b әрпіне теңестірдім. Жаңа айнымалы енгіздім. Енді сол жаңа айнымалымен алмастырам. X пен y-тің қосындысын a деп алдық қой, иә? Мынау a. Yani biz mınanı A deyip aldık o mınanı. Mınav A. İkibinin köbeytinisi mi B deyip aldık. Bu sücrede muhiyat karaymış. Sonda bizde A kub boladı. Azaytılgan. Şüsülüngen B köbeytilgen A boladı. Teng 7'ge. İkinci tengdeude b көбейтілген a тең болады минус 2-ге. B мен a-ның көбейтіндісі минус 2-ге тең ғой. Сол минус 2-ні мына b көбейту a-ның орнына қоя саламын мына жерде. Сонда бізде a куб минус 3 еселенген екеуінің көбейтіндісі минус 2-ге тең. Яғни бірге минус 2-ні қоя салдым. Тең болады 7-ге. A куб мынау минус пен мынау минус плюске айналады. Плюс 6 тең 7. Осыдан a куб тең болады 1-ге, a тең 1-ге тең болады. Қандай 1-дің кубы 1-ге тең ғой. Сол 1-ді әкеп мына жерге қойсам, b шығады сонда. B көбейтілген 1 тең минус 2. Осыдан b тең болады минус 2-ге. B-ны тауып алдым мен. Және a-ны тауып алдым мен. Жаңа алмастырған жерге әкеп қоямыз. Алмастырған жер бізде қандай еді? Алмастырған жер бізде x пен y-тің қосындысы a-ға тең еді, a бізде 1-ге тең болды. Ал x пен y-тің көбейтіндісі b-ға тең еді, ол минус 2-ге тең болды. Осыны енді әрі қарай Виет теоремасына кер теорема бойынша анықтайсың. T квадрат минус t минус 2 тең 0. Дискриминант 9-ға тең. T бірінші түбірі 1 азайтылған 3 бөлінген 2 тең минус 1. И t екінші түбіріміз бізде болады 1 қосылған 3 бөлінген 2 тең 2. Сонда есептің жауабы бірден жаза саламыз. X минус 1 болған кезде y-ге 2 болып, керісінше x 2 болған кезде y-ге минус 1 болады деп есепті аяқтаймыз. Түсінікті болды деп ойлаймын. Ал осымен біздің сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.
Kanalda bulunuzlar. Келесе кездескенче коштоп отуруңуздар.